Әдеп әліппесі. Шақырған жерден қалма, шақырмаған жерге барма деген. Ал егер біреу сізді қонаққа шақырса, шақыруын қабыл алу мұсылман бауырыңыздың сізге бір ақысы болып есептеледі. Себебі, хадистердің бірінде, егер қайсы бірінді қонаққа шақырса, шақыруын қабыл алсын. Аузы ораза болса, дұға жасасын. Ал егер ораза болмаса, тамағын жесін деп айтылады. Бұл бағдарламамызда біз қонаққа барудың әдептері жайында сөз қозғаймыз. Қазақ халқында қалыптасқан ғұрып бойынша кез келген адам үйге баса көктеп кірмей, сырттан дауыстап, үйдегілерге белгі береді. Үйге келген кісі іштегі адамдарға сәлем беріп кіруі керек. Ал асқа отырғанда қонақтар төрден есікке қарай, жасының үлкендігі мен мәртебесіне байланысты орналасады. Біздің ата-бабаларымызда бұрыннан бері қонақты құрметтеген. Қазіргі кезге қарағанда бұрынғыларда өте жаңағы өзінің жоқшылық болса да, өзі жемесе де өзінің қонағына бере білген. Қарапайым мысал, кез келген қазақ үйіне барсаңыз, өзінің балдарына, немерелеріне жаңағы тығып қойған тәттілерін бермей, келген қонақтарға беріп жатады. Бұл да бір қонақ қазақтың қонақжайлылығының мұсылмандық бір белгісінің бар екенін көрсетеді. Біз өзіміз өмір болғаннан кейін алма кезек дүние қонақта боламыз және қонақта күтеміз. Сондықтан да мүмкіншілігінше қазақта керемет сөз бар: алмасаң, бермесең жат боласың дейді. Шақырған қонаққа ілтипат танытып, оны да үйіңе шақырып, есік төр көрсету бұл біздің мұсылмандық әдебімізге жатады. Қонақты күту және қонаққа жағдай жасау бұл дініміздің де бабамыздан қалған жора-жорғылығының да керемет үлгісі. Сондықтан да қай қайсымыз болмасын, келген қонағымызды барынша шын ниетпен, ықыласпен, ілтипатпен қарсы алып және оның көңіліне қаяу түсірмей риза болып шығарып салуға тырысуымыз қажет. Қонақ келгенде ол бір күн және бір түн оны тамақ беруін ету ол міндет дейді. Ал үш күнге дейін ол оның ақысы дейді. Үш күнге дейін жеу. Ал үш күннен көп ол қалмасын дейді. Үш күннен көп қалмасын, яғни жаңағы үйдің иесін қинап қоймасын дейді. Мұсылманның мұсылманда бес ақысы бар. Сәлем берсе, сәлеміне жауап қайтару. Ауырса, халін сұрау. Түшкірсе, жақсылық тілеу. Қонаққа шақырса, бару. Және қаза болса, жаназасына қатысу. Бұлар ең сауапты істер болып саналады. Хадис шарифте келеді, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, шақырған жерден қалмаңдар дейді. Иә? Бұл біреу шақырса, оған бару, шақырған жерге бару, бұл да ол мұсылманның ақысы болып саналады. Сол жерден қалмау керек екен. Ал егер бір жаңағы үзір болып тұрса, яғни себеп болып тұрса, бара алмай қалатын өте қатты, онда жаңағы үйдің иесіне айтып, шақырған жерге айтып түсіндіріп, соған кейін бармауға болады. Ал жалпы қолдан келсе, ол жерден қалмау керек екен, бару керек. Қонаққа шақырылған жағдайда қонаққа бару бұл мұсылманның міндеті. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мұсылманның алдында бес міндеті бар деген. Соның бірі шақырған жерге қалмай бару керек екен. Сондықтан да бабаларымыз шақырған жерден қалма, шақырмаған жерге барма, сығалауға зар боласың деген. Ғалымдар шақырған жерге бару мұстахаб амалына жататынын ескертеді. Ал егер үйлену тойына шақырса, мұндай жиынға бару уәжіп деп айтқан. Пайғамбарымыз өзінің саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадисінде шақырған жерден барыңдар, яғни қалмаңдар. Ол жерге бару әрбір мұсылманның міндеті. Ол жерге бір сылтау айта салмастан кішкене бір көңілімізді бөліп бару мұсылманның міндеттерінен. Шақырылған жағдайда уақытын белгілеген болса, уақытынан кешікпегеніміз абзал. Себебі өкінішке орай көп жағдайда шақырылған уақыттан кем дегенде жарты сағатқа немесе 1-2 сағатқа кешігіп жататын жағдай болады. Бұл ол кісіге құрметсіздік болып танытылады. Себебі қазіргі үйде күткен болса немесе кафе ресторандарда қонақ ретінде күткен болатын болса, әрқайсының өзінің бір уақыты бар екен. Сондықтан да біз белгіленген уақытқа аса мән беруіміз қажет. Қонаққа барған кісі сақтауға тиісті әдептердің біріне шақырған жерге кірерде рұқсат сұрап кіруді жатқызуға болады. Әй мендер, пайғамбардың үйлеріне сендерге рұқсат берілмейінше кірмеңдер де,
тамақтың пісуін күтпеңдер деген аятты дәлелге алсақ, сол секілді мұсылмандар да бір-бірінің үйіне тіпті ол қонақ етіп шақырса да рұқсатсыз кіріп келуі жөн емес. Қонаққа шақырылған мейман сол қонаққа шақырылған жеріне барғанда бірінші ассаламу алейкум деп амандасып, одан кейін рұқсат сұрап келгені дұрыс екен. Өйткені бұл исламның әдебі. Барған жерде де мұсылман баласы қонақ ретінде өзіндік әдебін сақтау керек. Тіпті үйесінің жақсы көретін орнына мен қонақпын, мен төрге лайықпын деп сол жерге отырып алмау керек. Үйесінің берген асын оны бәлсінбей, оны жаңағындай жақтырмаған сығайын танытпай, бисмилла деп шамас жеткенше ол дәмді ауыз тиюі қажет. Қазақ аталарымыз көптеген нақыл сөздер айтып кеткен. Қонақ өз несібесімен келеді. Талап еткенін емес, тапқанын жейді. Яғни бар бергеніңді жейді деген жақсы-жақсы сөздер айтып кеткен. Қонақ боп отырған кісіге үй иесі тарапынан сый құрмет көрсетіледі. Әрине, бұл сый сияпаттардың үлкені дастархан жаю, ал тамақтанудың өз әдебі бар. Қонақ ол үйдің иесі емес, ол дастарханда отырғанда оның алдындағы тағам болсын, не болсын, не қойылса, оның жеке меншігі емес. Сондықтан жағы біз өзіміздің жеке меншігіміз үйде отырғандай болып, кәдімгідей қалаған жерден алып, қолымызды қалаған жерге созып, солай жеуден сақталуымыз керек екен. Келген кісі жан-жаққа алаңдап, оның үйдің бір кемшілігін іздеп жан-жаққа алаңдамау. Алла Тағала Құран-ы Кәрімде уәлә тәжәссәсу дейді. Яғни бір-бірлеріңді аңдымаңдар, кемшіліктеріңді іздемеңдер. Яғни үйдің бір кемшілігін іздеп, оны бір жан-жаққа қарау мұсылмандық әдептен емес екен. Тағы да сол сияқты, егер дастарханда ыдысқа әртүрлі жаңағы жеміс-жидектер болсын, тағам қойылған болса, соны өзіміздің алдымыздан ғана жеу. Әр жақтан жаңағы шықмай, қолымызды ары созбай, өзіміздің алдымызда не болса, соны жеу. Қонақ кісінің үйіне барған кезде өзінің сөзіне, іс-әрекетіне және көзқарасына да сақ болу керек. Өйткені үйінесіне қонақ болып барған кісі көзін ар жаққа, бер жаққа сұғанақтық танытып, әрбір нәрсеге құлақ тұрып, немесе көзін ар жүгіртіп, бер жүгіртіп үйді тінтігендей отырмау керек. Өйткені қонақтың өзінің әдебі, қонақтың өзінің сақтау керек болған әдеп бар. Және мына тамақ жегенде де кей кезде адам болады, тез тойып қалады. Бірақ сол кезде басқаларды тастап тұрып кетпеу керек екен. Бәрін күтіп дастархан алып кетілгенде бәрімен бірге, елмен бірге тұру, бұл да тамақтың әдептерінен болып саналады екен. Тамақтың қай түрін болса да оң қолмен жеу шариғат талабы. Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллям көптеген хадистерінде асты тек оң қолмен жеу керектігі, өйткені сол қолмен жеу шайтанның әрекетіне ұқсап бағу болып саналатындығы айтылған. Қонақ үйге кіріп шыққанда өзінің іс-әрекетіне өте көп мән беру. Яғни үйге кірместен бұрын тіпті өзінің үсті басына, аяқ киіміне, егер бір лас, нәжіс жағылып қалса, оны сүртіп кіру мұсылмандық әдептерден. Үйге кірерде де, үйге рұқсат сұрап, үйге рұқсат бергеннен кейін кірерде де аяқ киімді дұрыстап шешу, өзінің орнына қою, дауысты қатты көтерілмес, қатты дауыстап шығарудың өзі дұрыс болып есептелмейді екен. Яғни хадисі шарифте келеді, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жаңа жалпы тамақ жеудің әдептеріне үйреткен. Мысалы, оң қолмен жеу. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір баланы тамақ жеуді үйреткен бір хадис бар ғой, үлкен ұзын қисса, сол жерде айтады: "Күлмима ялик, сен өзіңе жаңағы жақын жерден же, алдыңнан же және оң қолымен же." Бабамызда келгенше қонақ ұялады, келген соң үй иесі ұялады дейді. Сондықтан да біз қонақ болып келе жатқан кезде қалай қысылған болсақ, үйге келгеннен кейін үйдің иесінің де қысылатындығы ол ақиқат. Қонағымның көңілінен шығайын, бір нәрсе қонаққа жақпай қалса екен деп, ол барынша өзінің мейманын сыйлап, құрметтеп шығаруға тырысады. Біз сол
мейманды күтіп жатқан үйесіне барынша бізде әдептілік танытып, оның сый құрметіне бізде сый құрметпен қарауымыз керек екен. Сондықтан да оның берген асына құрметпен бисмилла деп оң қолымызбен алып, шамамыз жетсе сол әулетке сол жерде отырып дұға жасап, Алладан жарылқау тілеуіміз керек. Себебі қонақ пен сапарда жүрген кісілердің дұғасы қабыл болады. Фих мәселесінде мына нәрсені айтады. Қонақтың жаңағы үй иесінің рұқсатынсыз имамдыққа өтудің дұрыс еместігін айтады. Қанша жерден ғалым болса да үйдің иесінен рұқсат сұрап барып өту. Одан кейін тіпті үйдің рұқсатынсыз нәпіл ораза ұстаудың дұрыс еместігін айтады. Мейман боп келген кісі үй иесінің балашағасы үшін өзіне арнап жайылған дастархан үшін алғысын айтады. Үй иесіне Алладан береке тілегені жөн. Қонақ кісінің дастархан басында айтатын дұға мәтіндері хадис шәріфтерде нақты айтылған. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам бірде бір сахабидің үйіне барғанда, адаспасам Анас радиаллаһу анху риуаят етіледі. Сөйтіп жаңағы ол қой сояды, жаңағы тамағын жеп болғанда Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам ол кісіге мынандай дұға айтқан екен. Акала туамакумул абрар ва саллата алейкумул малаика ва афтара индакумус саимун. Осындай дұға берген екен. Оны қуантырып, үй иесін сіздердің тағамдарыңызды ізгі адамдар жесін. Және періштелер сізге дұға етсін. Және жаңағы ораза ұстағандар сіздің үйіңізде ауыз аша жасасын деп. Осындай дұға берген екен. Кетіп баратқан кезде осылай қуантырып кету бұл да жақсы ізгі амал болып саналады. Қонақ үй иесімен қоштасып бара жатқан кезде шамасы жетсе сол дастарханды жайып, оны күтіп жатқан үйесіне, оның бала-шағасына, мал жанына қолынан келгенше Алла Тағаладан дұға тілеп, яғни қазақша айтқанда бата жасап кеткені абзал екен. Шамасы жетсе қонаққа барған кезде құры қол бармай сол үйесіне бір сый сияпат апарса, бұл да мұсылмандардың арасында өзара қарым-қатынасты және сүйіспеншілікті арттыратын дүние. Сыйлықпен бару бұл да өте жақсы нәрсе. Яғни оны қуантыру үшін жалпы сыйлық алып бару бұл да өте жақсы амал болып саналады. Балалары жүгіріп шыққанда жаңағы балаларына қолына бірдеңе ұстату немесе үй иесіне беру бұл да өте жақсы амал. Келген мейманды егер қайтуға ниеттенсе, оны есік алдына дейін шығарып салу сүннеттен болып табылады. Тіпті қазақ аталарымыз оларға шапан жауып, ат мінгізіп, бір өзінің сый құрметін, аса құрметті екенін оларды сыйлап, құрметтеп шығарып салған тарихтан, кітап беттерінен көптеп көріп жатамыз. Қонақ болып барған кісі шақырған жерге уақытында уағдаласқан жеріне кешікпей баруы және қонақ ретінде өзіндік әдебін сақтап, қонақ ретінде өзінің міндеттерін орындап, үй иесіне және өзі де риза болып және үй иесін де риза болып қайтуға әр мұсылман баласы тырысу керек. Алла елшісі саллаллаһу алейхи вассалам егер қандай да бір жерден ас ішсе, уа Алла, мені тамақтандырған кісіні тамақтандыр және шөлімді басқан кісінің шөлін бас деп дұға жасайтын. Ал бір адамды қонақ етіп, оған дастархан жаюшы кісі өзгеге жақсылық жасаушылардың қатарынан саналады. Алла бізді жақсылық жасаушылардан етіп, қонақжайлығымыздан айырмасын деп тілейміз.